Өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем. Өмір көркем, өмір көркем. Я өмір көркем, құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бір ұзақ сондай әдемі демалыстар болды. Менің ойымша барлығымыз кем дегенде екі үш келі қосып алдық. Енді дереу наурыз қазақ үшін қасиетті берекелі ай, рамазан айына ұласты. Ештеңе етпейді, салмақтарыңызды тастап аласыздар. Ең басты тазару, жаңару, жаңа қадам, жаңа шабыт. Дәл осы ниет бізде де бар, құрметті көрермендер. Бұл өмір көркем бағдарламасы, білетін шығарсыздар. Біздің ниет бүкіл ел болып бірге даму, өсу, өркендеу. Ендеше бүгінгі бағдарламамызға келетін қонақтарымыздың да, студия кейіпкерлерінің де сіздерге сыйлар шабыты, мотивациясы болады деп үміттенеміз. Сондай ниетпен кем дегенде біз шақырдық. Бүгін кімдер болады, біз бағдарламамызда не айтамыз? Жалпы қаржылық сауаттылық. Бағдарламамызға келіп, қаржылық сауаттылығын артырып жүрген елорда тұрғынының өмен бірге бір аптада жеткен жетістіктерімен студияда танысамыз. Қош қарды мойнына асып алып, 3 минутта 81 мәрте көтерген 15 жастағы батыр жігітпен танысамыз. Еліміздің мерекелі күн тізбесінде әкелер мен аналар күні пайда болмақ. Оның маңызын бүгін талдап талқылаймыз және бүгін студиямызға қонаққа ақын Құрманай Бақтиярқызы келеді. Оған да қоятын менің ойымша сіздердің сұрақтарыңыз көп. Инстаграмда, әлеуметтік желіде үлкен танымалдыққа ие болып жүрген Құрманай ханымның сіздерге берер жауабы да көп деп ойлаймын. Ендеше осының барлығын білемін, көремін, қызық маған десеңіз, даусын қаттыра қойыңыз, біз бастаймыз. Өмір көркем. Сонымен бірге жеңеміз, тәттісің балам, мықты әйел, Алматының түндері ай деген сияқты әдемі хит әндерді жазған автор, әнші, екі жылды жобасында өздеріңіз оның әншілігін танып қалдыңыздар. Құрманай Бақтиярқызы біздің студиямызға келді арнайы. Ендеше біз сіздермен бірге ол кісіні шақырайық, қарсалайық. Келіңіз Құрманай ханым, біздің төріміз сізге арнайы. Келіңіз, қалыңыз қалай? Мұна гүл шоғы сізге себепсіз, өзіңіз айтқандай, себепсіз аруларға гүл беріңіздер жігіттер деп, менен де ер азамат емеспін дегенмен, біздің гүл сізге. Гүл қыздан гүл алу, көктемде ең керек көңілді көтеретін дүние ғой. Құдай, осы қастарыңыздан айналдыңыз. Қалыңыз қалай? Алхамдулиллах. Жайғасыңыз, шүкірдегіз. Ауыз берік суыңызды ішемейміз. Оразаларыңыз қабыл болсын. Ескермеппіз ол жағдайларды, кешіріп қойыңыз. Қалайсыз? Көрмегелі көп болды сізді. Қайда жүрсің өзің? Осы жердеміз ғой. Не жаңалық болады? 12-ден бірге дейін осы жерде тұрамын. Өзіңізде не жаңалық? Білмеймін, сізді тойға шақырады деп күтіп жүрмін мен. Бұйырса, ал мен деп қойдым. Егізлебізден кейін жүрегіміз егіз болып қалған қыз ғой бұлшы. Сол кезде бата беріп кетіп едім, негізі батам тез орындалыс. Сыңарыңды тап, шырағыңды жақ, бір сиыр ақ бозатқа мініп, қадырыңды біліп, жүзіңе күліп қарасын деп бақыт болды, бақыт тілеп кеп едім. Ол кезде күйім бар еді ғой. А, күйіңіз бар еді. Құрмана кішкене ақпараттан тұрған жүр екенсіз. Әңгімесіз туралы болсын. А, жарайды. Иә, Шымкентке көшіп жатыр екенсіз. Көшіп кеттім Шымкентке 21-ші жылы. Қалай, неге Астананы, Елорданы неге ауыстырып жатсыз? Тоңып қалдыңыз ба Елордада? Жоқ, тоңған жоқ, Елорда қатты ұнайтын маған. Мені көріп отырсыз ғой, Оразада, мен Елордадам. Шымкентте тұрып жатыр деген болмаса, Елордада 4 күн, 2 күн Алматыда, 1 күн Шымкентте деген сияқты. Шымкент туған жерім, біріншіден, екіншіден әкемнің өтініші. Өзіңіз білесіз, ол кезде пандемия қатты ауырып қалған кездегі айтқан әкемнің бір сөзі бар. Құрманай қызым, бүкіл Қазақстан сенің үйің болды ғой. Шымкентте болсын үйің маған жақын жерде, бірақ барып жүре бер қайғалаңа барсаң да, қасыма жақында деді ғой. Сон әкеміз, мен білесің папам қыз екенін. Тұрақ үй сол жерде болсын дедіңіз, туған жерде. Сол туған жерде өзім бар еді ғой тұрағым. Сол тұрақты дұрыстап, тағы да жаңасын жөндеп, былтыр 21-ші, 22-ші жылдар бүкіл жұлдыздардың бәрін шайыма шақырып, дастырған көрсет. Сөйтіп бір арқа-жарқа Шымкентте жүрсем, той көп болады ғой білесің ғой. Иә. Өзі жалпы Шымкенттің екінші аты тойғалауы. Тойғала, дұрыс айтасың. Иә. Шығармашылықта не жаңалық болып жатыр? Шығармашылық былтыр жамамның жыл болған жоқ, ешқандай өкпеміз жоқ. Екі концерт бердім. Шымкентте мықты әйел деп бердім. Алматыда Алматы түні деп бердім. Оны білеміз, бұйырса не болады? Құда қаласа, бұйырса
Астанада да болып қалады деген ниетім бар. Оған сол бір кітаптарым бар, тағы шығаратын. Сол кітаптарымды шығарып болсам, біз де білесің ғой, спонсор деген жоқ қой, өзіміз жинаймыз ғой. Сізде демеуші жоқ дегенге сенбеймін. Деп ойлайсың сен. Вот халықтың көзінше айтайын. Менің демеушім халқым, жай ғана әдемі сөзбен демеп отыратын. Сосын халқым мен тойға шақырып, өзгендер өз шешіндер отыр. Неге шешіндіреді дейсіз ғой, сондай айтпасқа. Ұят болады ғой сіздерде. Жақсы. Жамықта ел деген концерт аралайық. Ол сөздің мағынасы бар ғой. Сыба болады деген. Түсініңіз бе? Шешіндіреді деген сөзді дұрыс білмей түсініп қалмаңыз. Ол киіндіреді, шешіндіреді, киіндіреді, мақтайды, шешіндіреді, даттайды. Екі ортада жүргенде ол білесің, Алладан келетін халықтың сынағы. Мықты әйелге тоқталасыз ба? Мықты әйелді орындайтын Жеңіс Қақова. Оны білеміз. Концертті тұтас осы тақырыпқа арнауыңызға не себеп болды? Мықты әйелдердің көптігі ғой себебі. Тікелей түсінігі мықты әйелдердің мән жинады. Мысалы негізі 90% мықты әйелдер болды. Көпшілік риза болды. Әрине. Ол өлеңге, ол әнге, көпшілік ішіндегі сыртқа шығаруға қысылатын жан жарасын ән арқылы шығарып, тыңдау арқылы, көзінің жасы арқылы шығарып, біреулер риза болып шығарып дегендей болды. Дегенмен кейбіреулер сынайды, байқайсыз ба? Әйелдердің кейінгі кезде мықты болып бара жатқанына осы өзіңіз айтқандай сыба балады. Дұрыс па бұл? Қазақтың әйелдері жаңағы мықты болып кетсе, олардың нәзіктігі қайда, балаға беретін нәзік мейірімі қайда дейді. Осында екідай пікірлерді тыңдаймын да, мен ешкімді жақтамаймын, мен пікір сұрап отырмын. Мен де жақтамаймын, сен сияқтымын ғой әйгерім. Пікірді айтатын адам болған екен қуанамыз ғой біз. Иә. Біз сол пікірменен түзіленеміз. Мініміз болса, бетімізге айтса, жөнделеміз деген сияқты. Ол пікірді айтатындар шынында да ол күйеуінің қасында нәзік болып отырған келіншектер шығар. А мықты әйел 90% бұл маған жазылған, бұл маған арналған деп. Мықтылық міндетті түрде күйеусіз болу деген сөз ба? Мықтылық сол күйеуді күйеумен жақсы қарым қатынас сақтап, отбасын сақтай білу де мықтылық шығар. Ол да мықтылық, дұрыс айтасың, ол да мықтылық. Ол мықтылықтың мықтылығы. Иә? Ол жерде кәдімгі бірнеше дүркін чемпиондық жатқан сияқты. Дұрыс айтасың, оңай емес, ол да өнер екен ғой. Анамыз айтпақшы, күйеуіңді баптап, отбасын сақтап қалу үлкен. Сіз не ойлайсыз? Жалпы отбасын сақтау, қазір көпшілік отбасын сақтама, бала жаңағы, егер бәрі жаман болып жатса, айқай шу күнде ұрыс керіс көп болып жатса, енді мен бұл тақырыпты сол жақты қатты қозғаған ұнамайды, бірақ енді сіздің айтатын парасатты пайым пікірлеріңіз көп екенін білемін. Біреулер айтады, бала ашудың жаңағы ызаның ортасында өспеу керек, екі жақта жаңағы адекватты жақсы қарым қатынас құру керек дейді. Біреулер айтады, аттап өтіп кет шыда дейді. Шыданы біреулер басқаша түсінеді. Сіз не дейсіз? Шыда. Шыдағанда алланың өзі ұнатады дей ма? Мен айтқан болар едім өзіңді жөнде, сосын өзің боласың болашақ балалардың айнасы. Мысалы, мен күніге ақын екенім деп ақыл көрсетіп, балаларыма күшті өлең деп ақыл айтып отырмаймын. Ол уақыт жоқ. Сондықтан мен жақсы жағын көрсетуге тырысамын. Адамға қарым қатынасымды, қонақты көбірек күтуім, мұның бәрі тәрбие. Әкеме қалай сөйлеуім, үлгі боласың, анама қалай сөйлеуім, бауырларыма қалай қамқор болуым, осыны көріп өскен бала өзі тәрбиеленеді. Ол бәрібір сөзден гөрі, көзбен көрген бөлек қой, өзің айтпақшы, практика дұрыс қой дейді жаңағы теориядан. Сол сияқты өмірде сондай ғой, көрсету керек қой. Тамаша. Әдемі майсыз құрманай ханым. Әдемі жарасады осы. Майсатын болып жүрмін соңғы кезде. Я егізіле біздің кезінде сіз кәдімгідей сондай бір мінезді өжет едіңіз десе. Өжеттік әлі де көріп отырмын. Жарқ жұрқ етіп кішкене ерке едіңіз. Ерке тайын басыласың. Не әсер етті? Уақыт себе бәйеке. Сіз мені әзілдемеңіз олай. Сіз сияқты енді сызыла алмаймын, бірақ келтіремін ғой сәтсәл орнынан жаңын сол. Тамаша, а бала тәрбиесі туралы біз өзіміз сияқты енді үлкен халықтың ықыласына бөленіп жүрген адамдар келген кезде міндетті түрде ұлыңыз бар Сұңқар, иә мысалы сұраймыз өзіңіз. Айгүл Иманбаева келіп жатыр жаңағы өзінің ұлын тәрбиелеудегі тәсілдерін айтып жатыр. Енді құрбыларыңыз Алтынай ханым қыздарды тәрбиелеудің тәсілдерімен әдемі бөлісті, көрермен біраз шабыттанып қалды. Құрмаш Маханов біраз махаббат туралы теориялар мен практикаларын айтты. Сіз не дейсіз, ұлдарды қалай тәрбиелеу керек?
ата-анасы барлар бақытты ғой. Ұлды, ұлды тәрбиелейтін сол кісілер ғой негіз. Мен айтып жүремді, айналайын деп арқасынан қағып, атаның есін, апаның махаббатын сезінген бала, ата-анаға бәрібір мейірім басқаша болады екен. Сондықтан мен сұңқарым көбінесе сол нағашы атасы мен апасының қолында өстік, кішкентайынан солар қарап берді. Содан кейін де ойлаймын, мен баламның соншалықты мейірімділік екен. Мейірімді жігіт. Сосын бәрібір кровь это не вода дейді орыстар. Ол тектілік қанында ұлы жүздің жаныстың мықты жанып тұрған оты бар жігіт ол. Ол жағынан бірі, ол да бар. Сосын мектебі ортасы. Мектеп Ардақ Қалбековна басқарған бізде қалада Арман гимназиясы. Этика, эстетиканы өте көп үйретеді. Менің балам үшінші класта оқып жүріп, мен машинаны түсейін деп атсам, анашым тоқтаңыз деп өзі түсіп, келіп есіңді ашатын. Сол кезде бақыттан басым айналғанын көрсең, менің есігімді ашатын, сағынсам құмарымды басатын, жаным, алтыным бар екен ғой жігіт бопты ғой джентльменге. Рахмет деп түсетіндігім мен деші. Әлде солай. Я мүмкіндігі болса, қалтасында артылып қалса, ақшасы гүл ала гүлге тұрса. Той жан. Сосын көбірек айтады, мен үйдің еркегімін, мен ақылдасу керексіңдер. Қайда бір жатыр деп, қайта-қайта қадағаламаймын, хатеп, қайда жүріңдер, айтып жүріңдер деп. Үлкен жігіт 14-ке толдық. Бұйырса, мұны енді той болады екен ғой жақында. Иә, жақында той болады. Қандай келін қалайсыз енді, бұйырса? Өзім ұқсаса болды. Негізі бар ғой, адам өзінің пейілімен, өзінің ниетіне қарай келіп, келін тартып алады келінді. Көп енелер айтамын да, келінді жамандап жатқан енелерге айтамын. Значит, өзіңіз жаман болғасыз, сосын жаман келін берді сізге деп қоямын. Айнаңыз деп. Айнаңыз бәрібір алдыңыздан келеді. Жүзін бұл мәлімет деп тегін айтпа. Бір шығармашылықтың ерке қызы келсе қалай болады екен? Мейлі. Бұйыртқаны көреміз. Айтып, өлеңдетіп отырасыздар ғой шай басында. Сөйтеміз енді шай басында. Қызық болатын сияқты. Не болса да келсінші сол уақыт. Иә, бұйырсын. Соны көзімізбен көрейік. Бәріне дайынсыз. Дайынбыз. Мен жүрекке иман түсіп, құлшылықты көргелі, білгелі, Алланы танығалы, кез келгенге дайын болатын болдық. Мен тіпті білесің ба? Ол қиын болса да, ауыр болса да мен балаларымды дайындап қоямын көп нәрсеге. Өйткені мен жолда жүретін, самолетте көп ұшатын адаммын ғой. А вдруг деген сияқты. Кішкентай нәрсе үшін телефонның коды. Мен мысал үшін да, Аллах сақтасын. Бүгін бар ертең жоқпыз. Өмір бар жерде өлім де болады. Бірақ дайындап жүремін оларға. Мынауы мынандай, мынау қағаз мынандай жерде тұрады, мынау мынандай болады, мынандай болғанда мынандай, мынау мына баланыңкі, мынау қыздыкі деген сияқты. Мен аманаттарды айтып, көзің тірісінде айтады ғой бір күніңді соңғы өмір сүріп жатқандай сүр дейді ғой. Сол сияқты мен балаларға бәрін айтып отырамын. Алғашында анашым қойшы не айтып тұрсың дейтін тұғын. Кез келген нәрсеге дайын тұру керек адам деймін. Тіпті көлікті қызға үйрету, балағанан салу, мынаны бүйту, тіпті даже менің, мысалы, маған қарыз адамдарды айтып қою, мен оған қарыз адамдарымды жазып қою, мынандай болады, ертең қарыз болып кетпесін, мынандай болады деген сияқты. Әрине, бұлай айтқанға оңай. Бірақ ол процесс кішкене эмоционал түрде ауыр. Ауыр, оны көтеру керек өмір болғаннан кейін. Ауыр. Біз сондықтан күніге бір-бірімізді шынында да сағынып, қадірімізді ертең көрмей қалатындай біліп, сондай күнді кешу керек та өзі. Білмеймін мен қазір таң атады, кеш батады, таң атады, кеш батады. Мына жұма мен мына жұманың арасы өте жақын. Сол ситуацияны түсіндіруге тырысам балаларға. Бұл да өтеді, бәрі өткінші дегенді айтасыз ғой. Иә, иә. Тамаша, енді жаңа сөз басында гүл беріп жатырмыз сізге, енді қыздарға себепсіз гүл беріңдер, аруларды үнемі құрметтеңдер деген сіздің осы сөздеріңіз көпшілікке қатты ұнайды. Сірә енді бізде бір тәуелсіз еліміздің тарихында бір бейбіт заман көбірек адамдардың рухани құндылыққа мән беруіне алып келді. Байқайсыз ба? Кейінгі кезде әлеуметтік желіде осыдан бір екі жыл бұрын бизнес ақша деген көбірек қызық болса, қазір адамдар рухани тұрғыдағы әңгімелерге, психология, ақыл айтатындарымыз, өзін танитындарды, телефоныңыз қалып қойыпты ма? Не істеу керек еді? Біріншіден өлең оқып берейін деген. Қазір оқып бересіз. Қыздар телефонды алып берейік. Міне осы сізден көп сұрайды ақыл, иә?
Не туралы сұрайды? Қандай сұрақтар көп қойылады? Маған сұрақ қойылғаннан гөрі, ішіндегі сырын айтып, бөліскен ұнатады. Сенес, жұртты мазалай беретіні, отбасылық жағдайлар. Мен осында едім, осылай бұп қалды, қалай-қалай тасы дейді. Немесе күйеу тастап кетеді, немесе балалар қаршат, үйінен кетіп қалады деген сияқты. Сосын мен айтам, сабыр болып, менен емес Алладан сұра. Қазақша Нұрлан Иман болжырсы. Иә, Нұрлан Иман деген мұқты кісі қой, кісі оқыған қой. Мен сол кісі сияқты оқысам ба деген ниетім бар шы? Бұйырса? Оқығым келіп жүр. Сосын ол кісілер бәрі не үшін мен оқиды? Сенесіз ба? Менің құнды сөздерім бар қой. Екі қатардың өзі қанша адам тәрбиелейді? Өлеңмен жеткізілген сыр, ол мен ойымша өзгеше көңілге қонады. Сондай сияқты екен, бәрі мағына береді қалқшы. Енді мені қарапайым ғана, мысалы, мен отырып айтсам, қыздарға себебі сізден гүл бер деп, басқаша естілер еді, Құрмай ханым. Сіз айтып едіңіз, қаншама тіпті ер азаматтардың өзі, одан өзіне таным тауып отыр. Не дейміз, саптық қой өлең? Хештегпен Құрманайдың күн сөзіне кіріп отырым. Сіз өзіңіз әлеметтік желіден тауып отыр, оқып беріңіз кеп тұр. Енді оқып бермесең болмайды ол халыққа. Әрине, біз сұраймыз деп отырғанбыз оны. Қараш, қасқырдай сен қарсы тұрсаң тағдырға, қасқыр білесіз қандай екен. Жалғандыққа иманыңды алдырма, сараңдық пен сатқындықтан қашыңдар, жанашырды жарты жолда қалдырма. Қасқыр егеш қасқыр сеніп, күшіне батырмаған қаншығына тісінде, еркек болсаң өзге елге көз салма, сол қасқырдай абыройын түсірме. Сол қасқырда иесіне бас ет, кей адамның жоқ қой солда қасиет, адалдықтың жолында құрбан болған қасқыр іспет ерлердің өсиеті дейді. Тамаша. Қасқыр да әйелін тастамайтын болып тұр ғой. Негізі мынау көлігіне, киіміне қасқырдың суретін салып алып жүретін жігіттер көп қой бізде қазақта. Соларға көбірек мән беріп оқитын өлең екен, иә? Иә. Сосын мен оқырмандарыма айтқан болар едім, шынында да былай айтса көп жете бермес, кейде мынандай ғой, естіп жүрген сөзімізді анамыздан әкемізден естісек, ол өтіп кетеді құлақтың түбінен. Естіп жүрген сөзді, бірақ біз сияқты, сіз сияқты адамды естісе, ол көңілінде қалып кетеді деген сияқты. Сол сияқты мен де оқырмандарыма бүкіл қазақ қыздарына айтқан болар едім, өзіне қарамай өзгені сөгетіндерден бес, адамды алалай абыройды төгетіндерден бес деген сияқты. Абайдың қара сөзі тарихта қалса, Құрманайдың құнды сөзі жүректе қалса деген ниетпенен жазып кететін сөздерім жүректеріңізде қалып кетсе ғой шіркін. Қалып кетіп жатыр ғой. Жүректерге қонып жатыр. Сондықтан бүгін біздің жалпы шығармашылық топ сізбен осы терең рухани сұхбат құрушы деген өтініш айтты. Шыны керек. Менің ойымша ұнап жатыр, телефонға дамыл болмай жатырған хабарлап жатыр. Неген менен сіздің сөзіңізді бөліп, олай жасамадым. Тікелей эфиріңізді ұйымдастырыңыз. Бүгінгі эфирде болған бір түйдек-түйдек ойлардың басы ашылды ғой. Сонды бір талқылаңыз, бізді парақшаңызды бөлісіп қойыңыз, қуанышты боламыз. Бізде мүмкіндігінше осы күн сайын сағат 12-ден бірге дейін тікелей эфирде өсейік, өркендейік, жақсы болайық деген ұмтылыспен біз жамандамаймыз, біз өсек айтпаймыз, біз жаңалықтарды талқыламаймыз. Бағдарламаңызды өз көркем деп тұр, көркем мінез, көркем көңіл, көркем өмірді көрсетіп тұр ғой. Келіп көркейтіп кеткеніңізге рахмет сізге. Уақытымыз осылай енді келіп қалған екен. Аздаған үзіліс берейік, содан кейін бағдарламамыз ары қарай жалғасады. Рахмет сізге. Соңғы сөзімді айтып өретін ба? Соңғы демеңізші. Көркем өмір дейден кетіп бара жатқандағы да, енді мен қайтып келмейтін шығармын экранға сенімен бірге. Өзегі терең тамыр екен өмір деген, көп нәрсені сеземін өмір сенен. Арпалысып жүргенде өмірменен жас балаша жасарар көңіл деген. Өмір деген бірде жарық бірде түн, орнатпайды бірақ басқа күнде мұң. Сол өмірден алған сенің бақытың тірі бол, аман есен жүргенің. Өмір деген тұншықтырған суына, мастандырған дүниенің буына, өз сөзіңді сөйлемесең ойланып, уландырған өз тіліңнің уына деп жаздым. Жақсы сөйлеңіздер, жақсы амал жасайық. Құтты болсын өмір көркеміміз біздің. Шаңырағың шаттыққа тола берсін, арманың бола берсін, өмір көркем тарихта қала берсін. Айтқаныңыз келсін. Ұлттарына төрінен көрініп жүріңіз. Рахмет. Ниетіңіз қабыл болсын. Ардақты ағайым Құрманай Бақтиярқызы, басқа ештеңе айта алмаймын. Көрдіңіз, таныдыңыз, түйдіңіз деп ойлаймын. Түйсікке аздаған үзілістен кейін қайта хабарласамыз тікелей эфирде.
Өмір көркем. Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің жастар және отбасы істері комитеті Қазақстанның мерекелік күндерінің тізіміне аналар күні және әкелер күнін енгізу туралы ұсыныс жасады. Аналар күні мамырдың 2-ші жексенбісі, әкелер күні маусымның 3-ші жексенбісі делінген екен құжатта. Құжаттың жобасында енді мереке енгізудің маңызы жайлы осыған бастамашы болып жүрген әкелер одағы республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы Мақсұтбек Айтмағанбетті шақырғымыз келіп тұр. Келіңіз, Мақсұтбек мырза. Қайырлы күн. Өзіңізді студиямызда көргенімізге қуаныштымыз, жайғасыңыз. Жақсы, рахмет. Әкелер одағы дегеннің барын бұрын білемін енді негізі, бірақ көрермендеріміз біле жүрсін. Қашаннан бері жұмыс істеп келе жатырсыздар? Әкелер одағы 2012 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Биыл міне 11 жыл болды. Астанада құрылған болатын. Әкелер одағы қоғамдық ұйым болды. Қазір міне соңғы бір 3 жылдың ішінде республикалық қоғамдық ұйым болдық. 9 өңірде филиалымыз бар. Тамаша. Құрам қоғамдық ұйымда қанша әке бар? Енді біздің керемет әдемі әңгімесі. Енді былай айтайық сізге. Әкелердің енді қоғамдағы рөлдерін білесіз, институттың қалай дамып жатқанын білесіз. Әрине, әкелер енді өте белсенді деп айту қиын, бірақ соңғы жылдары өте белсенділік танытуда деп айтайын. Тамаша. Енді әр өңірде әр бір 50 шақты, 70 шақты енді белсенді әкелер бар. Мысалы қала бойынша жұмыс істейтін деген сияқты. Енді Қазақстан бойынша біздің есебіміз бойынша мыңнан астам енді белсенді болып жүрген осы әке институтын дамытуға үлесін қосып жүрген әкелер бар. Бірақ әрине біз бәрін санап жүрген жоқпыз қанша барсында. Біздің мақсатымыз бұл әкелердің жаңағы санын емес сапасын дұрыстау. Сапалы әкелер көбейсе екен. Жаңағы тұрмыс құрғанда да жаңағы шанарақ көтергенде саналы түрде әке болса екен, саналы түрде бір адамның жұбайы болса екен деген сияқты мықты әкелер осыдан ол қалай? Сіздің түсінігіңізде. Жалпы сіздердегі қоғамдық ұйымдағы енді идеологиялық насихаттар қалай ол тұрғыда? Енді қараңыз, бізде енді статистиканы қарайтын болсақ, енді 3 көтерілген шаңырақтан біреуі ажырасып жатса, демек бізде бір проблема бар. Біз екінші орындамыз. Иә, енді мысалға әйел адамдар болсын, ер адамдар болсын, көп жерде екі жақты да кінәлап жатады. Онда енді шындығы бар. Демек бізде мынау жастар үй болуды, шаңырақ көтеруді саналы түрде жасамайды. Оған келмейді. Неге? Демек бұл жерде мынау біз қай жерге болсақ та жұмысқа тұратын болсақ, біз заңгер болсақ, бір заңгерлікті оқимыз, экономист болсақ, экономиканы оқимыз деген сияқты, бізге де өкінішке орай қазір мына семья құруда, отбасын құруда дайындықсыз келе жатырмыз. Соның жаңағы салдарын біз көріп жатырмыз. Сондықтан саналы дегеніміз бұл ер адамның осы отбасы құрған кезде ойланып, ертең мен тек қана біреудің күйеуі ғана емес, біреуге жаңағы қайын жорты ғана емес, бір болашақ балалардың әкесі боламын ғой деген мақсатпен дайындалып, біліп, оқып, үйленсе екен деген мақсат. Не оқу керек? Енді оқитын негізі сөзің шынында дегенде дүние жүзіне қарайтын болсақ, оқитын әдебиеттер бар, жоқ емес, бірақ өкінішке орай Қазақстанда аз. Қазақстанда мысалға енді өзіңіз білесіз, мына отбасына байланысты психологтар да аз. Отбасы бойынша мысалы әкелерге байланысты мына 30 жылда қанша кино түсірдік десек, бір саусақпен санарлық. Бір сериал бар, 2-3 фильм бар, болды. Одан кейін айтатын болсақ, мысалға әкелерге байланысты кітаптар шығып жатыр ма? Жөнсіз жоқ. Әкелерге байланысты мынау 70-ші жылдар жақсы-жақсы бір өлеңдер шығып еді, соңғы жылдар өлеңдер бар ма? Жоқ. Қазір мысалы қарап отырсақ, олардың бәрі жоқ. Сондықтан бізде өкінішке орай мына әкелерге байланысты мағлұмат та беріп жатқан жаңағы керек нәрселер де өте аз. Сондықтан да біз айтып отқан жаңағы осы бүгінгі көтеріп отқан мақсатымыз да әкелер күнін енгізуді осыдан басталды. Өкінішке орай жаңа айтып отырмыз ғой, әкелер институты жаңағы бір жағынан құлдырып жатса, екінші жағынан өзін таба алмай жүрген сияқты. Сондықтан біздің мақсат мына әкелердің қоғамдағы рөлін ұлғайту. Сіз өзіңіз неше баланың әкесі? 2 баланың әкесімін. Тамаша. Жастар қаншада? Жаста ұлым енді үлкен. Ұлым биыл алла жаса 20 келеді, қызым 13-те. Тамаша. Негізі әкелік әр баланың әр жас деңгейінде әкеліктің ойлау деңгейі жалпы парасат пайымы да әртүрлі. Негізі жас әкелерді мен сіздің қатарластарыңызға қойып салыстыра алмаймын, мысалы. Сондықтан бүгінгі таңда жалпы әке болу, жаңа өзіңіз айттыңыз да, біз көрермендерге сын көбірек айтқаннан гөрі таным көбірек беруді дәстүр қылғанбыз. Сіз өзіңіз осы 20 жылдық тәжірибеңізде сізге көмектескен ақпарат, кино болсын, бөлісіңізші. Енді бар, бұл жерде мен көбінесе осының бәрін Қазақстанда емес, шетелде жүргенде көрдім. Мысалы, әкелер күнінің өзінде, мысалы, мен
жаңағы Жапония мемлекетінде болсын, Кореяда болсын, барлық жерде қарап отсақ, мысалы, шетелге шыққан сайын Америка құрама штаттарында болсын, бұның бәрі бар. Әсіресе, мысалы, Америка құрама штаттарында мен әкелдер күні дегенде үлкен жаңағы біздің сауда орталығында кәдімгідей бір жеті орын, екі жеті орын дайындалып, сыйлықтар жасап, әртүрлі открыткалар істеп, үлкен бір не болады екен, дайындық. Әкелер күніне келеміз қазір. Иә. Жалпы әкелік бұл күн емес, бұл ғұмыр. Жоқ, ғұмыр ғой, бірақ неден басталады деп отырмыз ғой. Мәселе жасыр. Сондықтан жаңағы сол жерде сосын соны көрдім. Одан кейін мысалы кітапханаларға барған кезде кәдімгідей бөлек кәдімгі әкелерге дайындалған енді бір кітаптарды, бір кітап емес, екі кітап емес, бөлек бір отделді көрдім. Мысалы әкелерге байланысты. Иә, соны айтайын. Пособиялар, иә? Иә, пособиялар. Одан кейін жаңағы мектептерде болсын, университетте болсын, жаңағы балаларға сабақ берген кезде әкелерімен бірге орындандыр, аналарымен бірге орындан деп тағы да бір осындай жағдайларын көрдім. Сондықтан сосын фильмдердің көбісінде де мысалы әкеге байланысты көп нәрселер көрсетіледі. Сондықтан бұл жерде яғни мемлекеттің демек мына отбасы саясатына үлкен өздерінің мәнін беретін сияқты. Сол жерден көрдім. Бірақ бізде айтып отырмын ғой, бізде енді қазір жоқ емес, енді қазір бар. Кітаптарды аздап аздап шығарып жатыр, әкеге байланысты да көп нәрселер істелініп жатыр, бірақ әзірше де бұл аз сияқты. Менің ойымша, енді бір, мен үнемі позитивті жағын көруге тырысамын, біздің бағдарламамыз сондай. Қазіргі таңда жеке басты индивидуалды блогерлер емес, отбасылық блогерлер танымал. Бұның өзі халықтың көбірек отбасылық позитивті модельге қызығатынын білдіреді. Яғни халықтың сұранысы отбасылық қиындықтарды осы жұпқа қалай еңсеріп жатыр, бізде көріп үйренейікші деген. Яғни жұп болып әлеуметтік желіде танымал болу, бұл қазір трендке айналды. Бұның өзі отбасылық өмірдің трендке айналғанының көрсеткіші. Екіншіден, қазір бизнес өкілдері, танымал адамдар, инфлюенсерлер тек қана ақша туралы айта бермейді, бала тәрбиесі туралы көп айтады. Әсіресе ер адамдар. Бұның өзі бір үлкен танымалдық. Енді біз сіз келіп отырсыз, 20 жылдық тәжірибесі бар әке. Өзіңізді, мен келсем, кез келген ананың бойында да қиындықтар болады. Менің қызым 5-те мысалы, болады, кейде шаршап балаңды бір жібергің келеді ауылға деген сияқты, иә. Ал бірақ дегенмен де бір сондай бір қиын тұстар және оны еңсерген өзіңіздің лайфхактарыңыз. Әкелер күні өтеді, әдемі байқаулар болады, әкелер көрсетеді, өзін жақсы ұйымдастырды, оған күмәніміз жоқ. Сіз біз танымдық ақпарат берейікші. Жақсы, мен өз ақпаратын беретін болсақ. Әрине, мен шынын айтайын, мен өзім бірінші баламен ерте үйреніп, 21 жасымда. Көп нәрсе, бір жағынан жақсы, иә, ерте үйренген. Бірге өсіп келе жатырмыз. Бірге өсіп келе жатырмыз. Бірақ айтып отырмын, мысалы, басында, мысалы, мына қазақстандықтар, көп қазақстандықтар сияқты, қазақстандық әкелер сияқты, шынында да мен баламды әйелім асырау керек, әйелім көп уақыт бөлу керек деген ойым бар еді. Бірақ өте келе балам өскен кезде мен оны түсіне бастадым. Дұрыс емес екен. Қай кезде? Бұл мынандай бір оқиға болды. Бір жылы балам бір 12-13 жасында машинамен шетелде жүргенде бір екі аптада бір машинасында жүрдік. Әйелім мен жаңағы екі балам. Балалармен сөзін шын айтайын, мен сол кезде таныстым. Кезде біреу айтты, кеше пандемия кезінде таныстым, баламды біле бастадым. Өкінішке орай мен көп әкелер сияқты күнде балам жағдайын қайдан білемін? Қалың қалай, сабағын қалай, не істеп жатсын, бітті осын бітетін тұғын. Бірақ содан кейін мен өзгердім. Өзгерген енді қазір енді жақсы жағын айтайын. Енді бұл жерде қалай? Әрине балалармен сөйлесу керек. Балалармен тек қана сабағын қалай демей, балалардың мақсатын сұрау керек. Балалардың жаңағы қандай арманы бар екен. Балалар немен айналысқысы келеді, қандай қателіктер жасап жатыр. Сосын балалардың қателіктеріне дұрыс қарау керек екен. Сосын бұдан басқа жаңағы өзінің қателіктерін айта білу керек екен. Біз өкінішке орай көп жерлерде балаларымыздан идеалды болғанын қалаймыз, өзімізді идеалды ретінде. Гений. Иә, гений. Дұрыс емес. Сондықтан жаңағы біз өзімізге, балаларымызға өткен қиыншылықтарымызды айтуымыз керек. Тек бізде енді жақсылықтарды айтамыз деген ол дұрыс, бірақ балаларға өткен өмірінің қиын жерлерін де айта білген дұрыс екен. Балалармен ақылдасқан дұрыс, балалар тыңдаған дұрыс екен. Біз өкінішке орай балаларды тыңдамаймыз. Көп жерлерде енді үлкен болғаннан кейін сен баласың ғой, біз үлкенбіз, біз өмірді көріп дейміз, бірақ баланың өмірі басқа, біздің өміріміз басқа. 50 жылда ел жаңа, олардың уақыттары басқа еді, біздің де уақыттарымыз басқа еді. Сондықтан мен айтарым, ата-аналарға, әкелерге әсіресе балаларыңызбен сөйлесіңіздер, балаларды сұраңыздар. Балаларды сен міне осыны істе, осыны оқы, мына спортқа бар деп қинап керек жоқ. Өйткені балаларыңыз өздеріңіз сияқты ешқашан болмайды. Әр адам индивид. Сондықтан балаларыңызға сондай көзбен қараған дұрыс. Тамаша. Осыны күтіп отырғанмын негізі осындай сөздерді. Неге? Себебі бізде жаңалықта осы әкелер күні деген жаңағы ашықта шықты ғой бірінші. Осындай ұсыныс бар екен, әкелер күні, аналар күні екі бөлек екі айда болады деген. Бұл мереке қалай өтеді деген көңілімде сұрақ туындады. Аналар күні сөзсіз бірге қыздар мен аналар жаңағы торт пісіреді, гүл береді, бірдеңе қылады, иә. Ал әкелер күні спорттық сайыстар болады. Бірақ бұл стереотипті
дәстүрлер болып кетуі мүмкін да, арадағы жақындықты орнатпау мүмкін. Ал сіз қазір айтып отқан дүниелер, со әкелер күннің әдемі дәстүрін қалыптастыруға әсер ету керек сияқты. Сіздер ұсыныс беріп жатырсыздар ма? Біз негізі, біз ең бірінші осыдан 4-5 жыл бұрын осы әкелер күні туралы айта бастадық. Өткен, былтырғы өткен әкелер форумында, 7-ші республика әкелер форумында осыны біз министрлікке айтып, ақпарат және қоғамдық министр Дархан Қыдырәлі мырза қолдап, осыны қазір жаңағы енді талқылап жатырмыз. Бұл жерде енді әр мемлекет өзіңіз білесіз, бұл халықаралық күн, халықаралық деңгейде атап өтетін күн, сондықтан әр мемлекеттің, әр қоғамның өзінің әр түрлі атап өтетін, әр түрлі шаралар жасайды. Мысалға айтайық, иә, өзіне байланысты. Мысалға айтайық, кейбір мемлекеттерде әке күні десе, кейбір мемлекеттер әкелер күні дейді. Ал мысалға Жапония ұлдар күні дейді екен. Неге? Өйткені мына ұлдарымыз ерте ме кеш бұл әке болады, сонда қазірден бастап ұлдар күнін тойлайық деп, мына ұлдар күні дейді екен. Сосын мысалға айтып отырып, оларда не істейді? Жаңағы олар самурай мемлекеті болғаннан кейін бір-бірін жаңағы қылыш сыйға береді екен, әртүрлі жаңағы ер адамдарға байланысты кітаптар сыйлайды екен деген сияқты. Сондықтан енді біз қалай атап өту керек деген сұраққа біз өзіміз шешіміз, не істеуіміз керек. Бұл жерде әртүрлі. Мысалға айтайық, енді әкесінен айырылып қалғандар болатын болса, мүмкін сол күні барып бейітке барып Құран оқыр. Неге бармасқа мысалы? Құрмет көрсетті деген сияқты. Енді мысалға тағы да мысалға айырылысып жүрген әкелер бар, оны білеміз. Мысалға сол күндері бір телефон салып, әке амансың ба, барсың ба деп телефон шалса да болады. Мысалға. Немесе жаңағы енді өзімен бірге тұрып отса, таңертең тұрып жаңа әкесіне бір сыйлық берсе де, бір жылы сөз лебіз айтса да, смс берсе де, бір өзінің бір-біріне деген әйтеуір біз енді ер адамдар бір-бірімізге жақсы көреміз деп айта алмаймыз. Өзіңшін анамызға айта аламыз. Дұрыс па? Біз анамызға анашым деп, мама деп жаңағы гүл сыйлап деген сияқты әкелерімізбен біз көбінше көп сөйлесе қоймаймыз өзіңшінде дегенде. Бірақ енді әр жерде әртүрлі, бірақ жалпы айтып отырғаным. Сондықтан бұл жерде бір көпір сияқты бұл. Мүмкін сол кезде мынау ашылып, әке мерекеңіз құтты болсын, сізге рахмет дегеннен басталатын болса, әр отбасының өзінің бір кішігірім болса да әдет ғұрпы пайда болар деп біз есептейміз. Оған әрине біз түрткілеп, міне осылай істеу керек, осылай істеу керек демейміз. Әр жерде бұны өзі қоғам өзі ақырын ақырын алып қойды. Өзі мынау мерекені өзі де байқап отырсаңыз, қоғамнан шығып отыр. Иә, жалпы бір отбасылық институтты қатайтудың бір тәсілдерінің бірі. Бір сұрақ қысқа ғана енді. Жалпы әкелікке ер бала қай жасынан бастап дайындалу керек? Жаңағы мен Жапонияны айтып отырдым ғой, кішкентай кезінен бастап дайындалу керек. Қыздар ана болуға бөпе кезінен бастайды. Бөпе кезінен. Қуыршақты өне бастайды да, солай басталады. Енді ер жігіт бізде айтады, бізде кезінде 13-те отау иесі дейтін еді, естеріңізде ма? Иә. Сондықтан енді бала мына 4-5 жастан бастап айта берген дұрыс сияқты болады. Сіңіре берген. Бірақ бізде шамалы мынау парадигманы өзгерту керек. Неге? Өйткені бізде көбінесе біз ер балаға не дейміз, сен отан қорғаушысың, ертең қорғайсың деп оны біз кәдімгі бір соғысқа дайындаймыз көбінесе. Байқадыңыз ба? Біз сол неде қалып қойғанбыз. Ескі идеология қалып қойдық. Ал негізі қазір біз баланы мынау ертең соғысқа дайындаласың, отан қорғайсың деме, ертең сен әке боласың, сен өзіңнің шаңырағына ие болуың керек деп отан отбасынан басталады деп содан алып көреміз керек. Өйткені біз үлкен бір жағдайда елді айтамыз, бірақ отбасы мынау анан, ертең мынау балан, әке шешен деп мына кішігірім отбасын айта қоймаймын. Сондықтан баланы кішкентай кезінен бастап әрине болашақта сен ана боласың, әке боласың деп айта берген дұрыс. Тамаша. Енді әке болу мамонтты өлтіріп үйге ақша келу ғана емес, әке болу идеологиялық тұрғыдан жылу беру, тәрбие беру деген сияқты. Тамаша. Енді біздің келесі онлайн байланысқа сұхбатқа шығатын кейіпкеріміз әке болуға дайын ба білмеймін, бірақ ол жасы 15-те және кешен мерекеде жұлдыз болды. Ол Қошқарды қанша рет көтерді? Есімде, 81 мәрте көтерді ғой деймін. Наурыз мейрамы өтіп кетсе де енді мереке күндері әртүрлі шараға қатысып өзі көзге түскен жеткіншек, ол туралы ақпарат желіде лезде тарап кетті. Абай облысының тұрғыны 15 жастағы Нұрсат Қымбатұлы Қошқарды мойнына асып алған және 3 минуттың ішінде 81 мәрте көтерген екен. Біз қазір сол Нұрсатпен Нұрсатты таптық, байланысқа шықтық. Бүгін көрермендермен таныссын деп онлайн байланысқа шығып отырмыз. Міне, әке болуға дайын жүрген жігіт. Қайырлы күн, Нұрсат. Сәлеметсіз. Қалайсыз? Жақсы. Иә, Қошқар қайда? Қошқар жоқ. Жоқ па? Сол 3 минутта 81 мәрте Қошқарды көтерді деп айтып жатырмыз, өзіңізді дұрыс қой. Иә, дұрыс. Иә. Қошқар неше келі тартады екен? 40 келі ғой деймін. 40 келіні, яғни сіз желкеңізде 81 мәрте көтердіңіз. Әдетте сондай бір жаңағы Қошқарды көтергендер, түйені көтергендер палуандарға сол Қошқарды беріп жататын еді сыйлыққа, сізге олай жасамады ма? Жоқ, ана менен көбірек жасаған бар ағай. Сол алып кетті ма?
Енді ол жас ерекшеліктеріңіз сәйкес келмейді ғой? Сіздің жасқа сәйкес сыйлық болмады ма не? Бірге. Барлығы бірге болған. А, барлықтарыңыз бірге сайысқа түскен екенсіздер ғой. Қабай. Сіз сыйлық алмадыңыз ба ешқандай? Жоқ, алмадым. Жақсы, бұл енді бұндай алып, үлкен келілік салмақты желкеге салып көтеру деген қызығушылық қашан пайда болды? Қашаннан бері көтересіз? Бұлай қайдан пайда болған қабілет? Негізі ондай болған жоқ. Бұл аяқ астынан қалып, мен ана жақты өз-өзімен жүрген. Бір уақытта айтқан, қол қорқар көтеруден ана сайыс болады деп, соған барып қатысқан. А, өзіңіз қызығушылық таныттыңыз, иә? Көтере алам ба, көтере алмаймын ба деп. Тамаша. Спортпен алысасыз ғой деймін, иә? Я джиу-джитсумен. Ау? Джиу-джитсу спортымен. Джиу-джитсумен. Сіз мен қателеспесем, 75 келілік гірдасын көтеруден де бір чемпионаттарға қатыстыңыз. Солай ма? А, 75 рет. Да. Қандай жетістіктеріңіз бар спорттан? Айтып отырсаңшы, мен білем, бірақ халық өз аузыңыздан естісін. Спорттан, сол джиу-джитсу спортынан... World Pro чемпионатынан 3-ші орын алдым. Қазақстаннан 1-ші орын бірінші рет алған. Сосын кеуде көтеру, яғни отжимания бойынша сіз 82 рет көтеріліп рекорд орнатты дейді. Рас па? Да, да. Ол қашан болды? Ол сол кешке. Біз жиналған, біз өзіміздің ана клубтағы балалармен. Бір кеште бәрін тындырып жүрсіз ғой, е? Да. Тамаша, өте қуаныштымын, Нұрсат. Күш қуатыңыз көп бола берсін, біліміңіз арта берсін, бақыты болыңыз, сізге рахмет айтамыз. Міні жас жігіттердің жетістіктері осындай. Сіздің жетістік балаңыздай ғой енді, е? Да. Сіздің жетістік әкелік өмірдің парасатын түсінуді, пайымын мені танытылды. Рахмет сізге. Бұйырса, әкелер күндегі шараларда жүздесейік. Қауымдастығыңыздағы мүшелер, әкелікке жауапкершілікпен қарайтын ер азаматтар көп болсын. Айтқаныңыз келсін. Жақсы, құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін хабарымыз ары қарай жалғасады. Алыстамаңыздар. Өмір көркем. Иә, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Шыны керек, бүгінгі хабарымыз тікелей эфирдің қонақтары сондай терең, мағыналы, парасатты, тәрбиелік мәні зор әңгіме айтып жатыр. Өте қуаныштымыз, жалпы өмір көркемге келуге қызығушылық танытатын, өз біліммен бөліскісі келетін көрермен де, әлеуметтік желіде оқырман да көбейіп келеді. Біз сіздер үшін пайдалы болғанымызға өте қуаныштымыз. Әлі де солай жалғаса береді, сіз идеяларыңызбен бөлісуіңізді әрі қарай жалғастырыңыз. Біздің мысалы тұрақты көрермен білет. Өмір көркемге осымен қатарынан екінші рет келген Назым Жайбосынов ұлымен бірге қаржыгер Перизат Бауыржанның тапсырмаларын орындап жүр. Әр эфирде олар қаржыгерден тапсырма алады, және қаржыгер оны қаншалықты дұрыс орындағанын талқылайды, айтады. Бұның мақсаты қандай, құрметті көрермендер? Тағы да еске сала кеткеніміз артық болмайды. Біз әке мен баланың үлгісінен сіздерге ой салғымыз келеді. Себебі қаржы үнемдеу, қаржыны дұрыс жоспарлау, қаржылық сауаттылықты арттыру кейде ол тек қана үнеммен немесе жаңағы депозитке ақша салумен шектеліп қалмайды. Ол тұтас стратегия. Және осы біздің көрермен арасынан келген кейіпкерлеріміз үлгісінен сіз де өз сауаттылығыңызды арттырсаңыз болады. Пайдалы болып жатса, бізге бір фидбек қалдырып кетіңіз. Сонымен біздің студиямызға араға бір апта салып, қайта қауышайын деп отырмыз. Кейіпкерлерімізбен ендеше шақырайық. Қаржыгер Перизат Бауыржан және Назым Жайбосынов, қаржылық сауаттылығы артып кеткен әке және Мансұр менің досым. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіздер, дәптерлеріңіз кішкене кішігірім тола бастады ғой. Қалайсыздар? Мансұр, қалайсың? Конверттен келдік. Әдемі костюм қайда? Мектептен алып келдім. Дене шынықтыруға. Мектепте дене шынықтыруда жүрген жерден кетіп қалдық па? Жақсы. Мынау не? Конверт. Конверт. Вау, ішінде ақша бар ғой. Кімдікі? Менікі. Сенің өз ақшаң ба? Иә. Қайдан келген ақша бұл? Ақшаң бола ма? Рұқсат бересің ба? Бола ма? Ашайын ба? Әлі өзің ашпыз. Сыныш. 5000, 10000, 12000. Әй, сен балада деген ақша бұл? Иә, жетеуір жинады. Қалай таптың? Әкем мен анам берді.
Ақшаны сосын атам көрімдік берді. Көрімдік берді. Ненің көрімдігі ол? Ана, мен конкурсқа барып жүрген, сол қайбар тарып жүрем. Осы бір аптада байқауға бардың ба? Иә. Қандай байқау? Ансамбльмен. Айтып берші енді өзің? Ансамбльдің құрамында ғой. Қандай ансамбль құрамында? Күміс ансамбль. Иә. Сен домбырада ойнайсың бұл жерде? Иә. Тамаша, жарайды. Жинамай қояйын. Тамаша, құтты болсын ақшаң. Мансұрдың деген мотивациясы мықты. Білмеймін сіздікі қалай екенін, Назым мырза. Ұлыңыз сізден басып озып тұр ғой. Жақсы, сіз қалай, жетістіктеріңіз қалай? Жақсы, ақырындап кіріс шығыс болып жатыр. Кіріс шығыс болып жатыр. Назым Меруерт дейді, бұл кім? Қызыңыз. Жарыңыз, Мейірім дейді. Бұл ұлыңыз. Каникулда олар әлі үлкен бала ештеңе жазбайды екен. Ода ешқандай қаржылық қозғалыс болып жатқан жоқ. Каникул болғаннан кейін демалыс болған жоқ. Каникул болғаннан ешқайда ол көрімдік сұрамайтын болып тұр ғой. Ол қатыспайтын болып тұр. Жақсы, қалайсыздар? Тапсырманы тексердіңіз бе? Иә, тапсырма жақсы орын. Мен ойлағаннан да мықты орындалып келе жатыр. Жалпы бұл отбасыда мен шынымен де алғысым шексіз. Өздері де негізі қалай жұмсау керек екенін барлығын біледі. Балаларға да соны үйретіп жүрген бірден бала қағып кетті. Міне қазір өзінің мақсатына шынымен де барынша ақша жинап жатыр. Бұл өте қуантарлық жағдай. Біз PlayStation аламыз дедік қой. Иә. Оған қанша тұратын еді? Сол PlayStation-ға мен арнайы тапсырмамен келдім. 290 мың, иә? Иә. Иә. Бұл кісілерге мен мынандай тапсырма бергім келіп тұр. Бүгін бір қорапша аласыздар. Осындай бір қорапша аласыздардағы 100 күн деп жазасыз Мансұр. 100 күн деп жазып PlayStation қанша тұрады дедің? 290 мың. Иә, күнделікті сіз бар, Мансұр бар, мамасы бар, барлықтарыңыз күнделікті 10 теңге, 50 теңге, 100 теңге болса да, бірақ күнде салып отыру керек болады. Бұл отбасының бірінші біз баланы қаржылық сауаттылыққа үйрету үшін, мысалы қараңыз, суға, мысалы баланы жаңағы жүзуге берген кезде бірден біз суға лақтырып жібермейміз ғой, былай жүзесін деп. Яғни бұл кісілерді мен бірге жинап, Мансұр енді 12 мың жинады ғой, а бізге үлкен ақша керек, почти 300 мың теңге керек. Сол үшін осындай бір қорапқа күнделікті 50 теңге, 100 теңге, 1000 теңге ма қандай ақша болады, артық ақша, тамақтан артылған ақшаларды салып отыру керек 100 күн бойы. 100 күн, 100 күн деп айтылады. Сол коробканың сыртына мақсаты жазылады. Яғни шілденің 5-інде сен ала жаса PlayStation-ды алуың керексің, соған отбасы болып біз ақша жинаймыз керек. Шілденің 5-інде 100 күн өтеді, иә, бүгіннен бастап. Иә, сондай болады. Яғни шілденің 5-іне дейін 100 күннің ішінде 300 мың жинау үшін қаншадан бұл күніне қаншадан салу керек? Мансұрдың қазір ақшаға деген, мысалы, өнері бар ғой, өнерін шыңдап, ертең одан да көп жерде мысалы өнер көрсетуі мүмкін, иә, өзі солай жинайды көбінесе. Көріндік алады, ата әжеңе бар, көріндік ал. Еңбек ет, үйде мысалы сіздер дала жер үйде тұрасыздар ғой, көктем келе жатыр, даланы ауланы тазартып ақша беріңіздер. Міне осылай жиналса, бала екінші рет тағы да белгілі бір ақша айтылған мақсатта алынса PlayStation, екінші рет мәрте қайталау керек, ол кезде уже 50 күнге қысқарту керек. Міне үшінші рет бала ол сіздер қаласаңыз да қаламасаңыз да үшінші уже жиналған кезде бала да үшінші нәрсеге өзі автоматически уже ақша жинайды, қорабын іздейді. Өзі ондай балалар көбінесе Германияда сондай бір статистика жүргізген қарыз мүлдем алмайды. Олар біледі да балаларда ол. Балаларда уже сондай бір нәрсе сіңеді дағы, өздері бір үйренеді, үйреншік нәрсе сіңеді дағы, соны бір әдетке айналдырады дағы. Бұл балалар қарыз бір нәрсе керек болса бір жерден алу емес, жинау арқылы, еңбек ету арқылы табу керек екенін үйретеді. Резат хан, бұл қорапқа жаңағы 100 күннің ішінде жаңағы 300 мыңды жинау деген ол әлеуметтік желіде танымал тәсіл. Яғни 100 күн дегеніміз 300 мыңды күніне 3000 теңгеден салу керек. Бұл жер кішкене тереңірек тоқталу керек сияқтымыз біз қанша дегенмен тікелей эфирде. Көремен алдында. Иә, бүгін 50 теңге, ертеңіне жаңағы 2595 теңге немесе керісінше 5. Бүгін аз салсаңыз, ертең күнге салмақ көп түсіп кетеді ғой. Сондықтан түсетін ақшаның ретіне қарай таблица құрылады. Соны түсіндіріп өтіңіз. Бұл кісіде июнь айына дейін белгілі бір қарыздан құтылғысы келіп тұр, отбасында белгілі бір қарыз бар. Сондықтан бұл кісілерге мен қазір 3000 теңге күнделікті салыңыздар деп айта алмаймын. Оны да қалай жинайды? Кейде 5000 теңге беріп қалуы мүмкін, кейде көріндікке 10000 беріп қалуы мүмкін. Енді әртүрлі жағдай болады ғой. Вот бала ынталанады. Бұл қорап, Мансұрдың қорабы. Иә, Мансұрдың қорабы, бірақ отбасы болып жинайды. Сол кезде ақша тез жиналады. Өйткені қазір Мансұр осылай ұстап жүр, бұл ақша жаратылып кетуі мүмкін, өйткені бала ғой.
бір кезде барын шашып тастауы да мүмкін, е? Сондықтан осылай қорапқа салса, ақша да жақсы болады, сосын ақшаны шықырлатқан кезде ана көп ақша екені уже сезіледі ғой, одан кейін тағы да мотивация болады, болады. Сосын көбірек салуға барын шашып тастады. Мен де біраз сұрақ көп негізі. Бұл отбасы шыны керек күнде эфирге келетін болғасын. Сіз тапсырма бергеннен кейін бұл Мансұрдың PlayStation қалаймын деген арманына жауапкершілікпен қарап тұр. Әлде басқа жағдай болса, олай болмайды. Өйткені сіз осы жерде өткен жолы эфирде айттыңыз, бұл ала сал деп. Яғни сіз балаға 300 мың жинамайсыз. Өмірде солай. Өмірде эфирдегідей емес. Сондықтан біз мүмкіндігінше бұл сіздермен апта сайын кездесудегі мақсат шынайы кеңес беру. Қиял емес. Бұндай қиялды шыны керек анау-мынау 5 мың теңгелік тренингтерде де үйретеді. Бізге ол керек емес. Бізге көрерменге көріп отырған адам бұл мыналардығы далбас әңгіме деп айтпау керек. Біз жауапкершілігіміз бар. Сондықтан бұл жерде отбасы болып бала үшін 300 мың теңгені 100 күнде жинау деген қаншалықты жауапкершілікті әрекет? Қалай ойлайсыз? Бұл әрине жауапкершілігі бар, бірақ та бұл жерде мен олай айтқаны менде шешетін атана. Мен оларға ұсыныс тастаймын, ол кісілер өздері шешет. Бірақ осылай алса, бала шыны менде қалап тұр. Бір жылдық арман емес сияқты, айтқан кезде көзі жайнап тұрды. Сондықтан біз дедлайн қоямыз. 5-ші шілде күні біз сол ақшаны жинап алуымыз керек. Түсінікті, өйткені басында біз көмектессек, сосын бала түсінеді ғой, ата-анасы көмектесіп отыр. Тамаша. Иә, сосын әрі қарай өзі тырысады деп ойлаймын. Мен өте қуаныштымын. Бұл сіздердің баланың арманына осылай бейжай қарамай мән беріп қарағандарыңызға қуанып жатырмын. Бірақ сізде екінші бала бар, иә? Ол үлкен. Ол одан қымбат зат сұрауы мүмкін. iPhone сұрауы мүмкін, иә? Біз уже оған 16-ға келді. Жақында ана не алды? Куәлігін алды. Мен айттым, енді сен 16-ға келдің, өзің тырыс енді, біз саған. Сен қоя тұр дедіңіз, а? Қоя тұр деген жоқ, енді ол өз қазір жұмыс іздеп жүр, сол. 16-ға топ жұмыс іздеп. Иә, өзің ақша тауып үйрен дедік, енді білмеймін, енді балалар арасында мысалы енді ата-аналар бар ғой, көп балалы отбасылар, үш бала, иә, қатар жағы, жастар қатар мысалы бір баланың арманын орындаймыз, екінші балаға арманын орындамаймыз ба деген сияқты, балалардың арасында кикілжің болып қалуы мүмкін. Сондай жағдайларда не істесе болады? Енді PlayStation ортақ ойын ғой, барлығы қатысады деп ойлаймын. Үлкен оған да қызықты. Демек бұл отбасы үшін түгел қызық мақсат болу керек. Яғни өзге отбасылар көріп отырған осылай өздеріне бір ортақ. Яғни Мансұр жол болып тұр ғой, бәріне ұнайтын арман болып тұр ғой сенде, иә? Оны ары қарай мысалы 16-дағы ағасы соны қазір PlayStation-ды күніне 5-7 мыңға прокатқа да береді. Егер де сабақ кезінде сіздерде оны жұмысқа айналдырып, ары қарай да тағы да бір қорапша ашып, үлкен ұлыңызға телефонға мысалы ақша жинауға болады. Немесе өзге саяхатқа. Не болмаса, иә, әртүрлі жағдайға байланысты, бірақ бала сол айтылған нәрсені міндетті түрде жиналған ақшадан алу керек. Егер де балада ондай бір алынбай қалса, шынымен де ол өмір бақи мына ішінде қалып қалады. Бұл кәдімгідей, иә, бір стресс болады балаға. Бала кезімде қалып қойдым ондай нәрсе. Алынбай қалған нәрсе. Вот, осының барлығы, иә, әсер етеді. Перизат ханым, содан кейін өткен жолы біз енді осы талқылағаннан кейін жаңа көрімдіктер байғазы деген әдемі нәрсе енді бала үшін, басқа бала қалай ақша табуы мүмкін дегенмен бұл кішкене бойда мұқтаждық сезім, мінез болып қалыптасып, әдет болып қалыптасуы мүмкін ғой. Қалай мен бір нәрсеге ақша бермеңіздер деп айтқым келеді. Баланың 5 алып келген кезде вот ақша бермеу керек балаға, әр баға үшін. Өйткені сіз білмейсіз, ертеңгі күні ол бала 4 алып қалуы мүмкін, болмаса мұғалім ол күні одан дайындалып барады, сұрамай қалуы мүмкін. Вот сол кезде балада действительно стресс болады. Ал еркелеу, ата еңбек емес, иә, иә, егер де өзінің өнері бар, мысалы көрсетіп жатса, мысалы қонақтар келген кезде де бір өлең жолдарын оқыса да, міндетті түрде баланы мақтау керек. Сонда бала болашақта қарым қатынасқа ашық болады, қорықпайды, көпшілік болып өседі. Түсіндіріп өтейік. Ендеше құрметті көрермендер, мүмкіндігінше, яғни бала осылай ақша жинап, қаржылық сауаттылығын, өзіне түскен ақшаны жинасын десеңіз, еңбекті және өнерді бағалау ретінде қаржы беруге болады. Сұраған сайын бере беруге болмайды. Мен ақша жинап жатырмын, маған ақша бер емес. Маған еңбек ет, жаңағы есік алдын тазала, мысықты тазала, жаңағы ананы үйт, мынаны бүйт, еңбегің үшін бағалы бар. Солай ғой. Иә, мысалы інісі бар ма, та осы кішісі бар, иә? А, бұл ең кішісі ғой. Екеуіз. А, екеуі ғой. Ал сіздің бала кездегі травма неден болып жүр? Айтып беріңізші. Иә, қызық болды. Бір ол кезде андай ойыншықтар болатын. Былай немен жүретін? Жолмен жүретін нелер болды ғой. А, машина бар ғой. Иә. Соны көріп қалып, бірақ ол кезде біз әке шешемізге бата алмаймыз ғой.
біздің кезімізде енді әке деген не болатын ғой бізде. Қаталдау болады ер адамдар, иә. Сол айта алмай қарап жүрдім, сол магазинге күнде барам, көрем, күнде барам, бір аптадай көрдім. Сіз ақырын анама айттым. Анама айттым, әкеңе айтып көрейік деп. Сіз әкемізге айттық, айтып әкені мама көндірді, анам көндіріп. Барсақ ана ойыншық өтіп кетті, басқа біреу алып кетті. Содан сол қалып қойды іште. Сіз айтам, негізі бір жағынан жақсы да шығар ондай не болған болашақта. Құт болғанымен болашақта не үшін? Мысалы жетпей қалған армандар негіз болу керек сияқты өмірде. Сосын келешекте өзің сосын талпынасың тағы да сондай армандарға. Бұл дұрыс па? Мен өзім құптамаймын. Сіз мен былай айтатын едім, шынымен де алғыңыз келсе, может қазір де алып балаларыңызбен бір ойнап та көрсеңіз болады деп ойлаймын. Иә. Сосын өзім уже мына екі ұл болғаннан кейін бір неге жаңа жылда сондай ойыншықты әкеп, сосын бірге ойнадық. Шыны керек, мен қызымның лол қуыршақтарымен өзім де ойнаймын. Өйткені біздің бала кезде ондай ойыншықтар болмаған. Тамаша. Яғни мұқтаждық деген мәселені шештік. Яғни балаға марапат еңбек үшін, өнер үшін берілу керек. Ол дұрыс. Иә? Только баға үшін емес, өтініш баға үшін емес. Онсыз да істеуге тиісті іс-әрекет үшін баға берілмейді, ақша берілмейді. Тамаша, келесі тапсырмаларыңызды талқыладыңыздар деп ойлаймын. Қораптарыңызбен келесіздер. Бір аптадан кейін эфирде қауышамыз. Қаржылық сауаттылықты арттыруды бізбен бірге, кейіпкерлерімізбен бірге үйренуге шақырамын, құрметті көрермен. Әрі қарай ұлттық арнада ақпарат бағдарламасы, сіздерге көп рахмет. Ертеңге дейін.